Британиядағы парламенттік шайлауны ұтырлай алдыңқы екі партия лидерлері Евробиримдіктің құрамында қалу жиандан шығу мәселесінде талашып жатады. Азырқы премьер-министр Кэмерон қайрадан билікке келсе, екі жыл аралығында өлкөсін Еврошаркеттің құрамынан шығаруға сөз берді. Анын айтымында Евробиримдік ұйым болбой еле билігін көбейтіп, бір өлкөні түзу мақсатында баратқандай. Бирок бұл демилгеге Кэмерондун атаандашы Мэрибен қаршы чыгып, Шаркеттен чыгуу Британия үчүн чоң соққы болорун айтты. Парламенттік шайлоо 7 майда өтөт. Бангладеште сыйынуу маалында 10 зыяратчы тевелинде калып көз жумду. Алардын 7-ү 50 жаштан өткөн аялдар, дагы бир нече адам жараат алды. Сыйынуу маалында зыяратчылар Брахмапутрада жууну жөрүлгөсүн жасашат. Учурда суу жээгиндеги бул кырсыкка эмне себеп болгону такталууда.